Түркістан облысының Мақтаал аудандарында жиын-терім науқаны жақында аяқталады. Биыл Мақтаарал, Шардара, Арыс, Отырар және Сауран аудандарында 106 мың гектар жерге ағалтын егілді. Қазақ мақта қауымдастығының төрағасы Болат Жүсіповтің айтуынша, егерілген егістік азайғанмен өнім көлемі жылдағыдай. Орташа есеппен әр гектардан 15-35 центнерден өнім жиналып жатыр. Қазір жоғары типке жататын шитті мақтаны сатып алушылармен келісім шарты жасалған, ал облыс орталығындағы агроөнеркәсіп кешені іске қосылса, мақтаны шикізат күйінде емес, өңделген тауар күйінде экспорттауға мүмкіндік туады. Субсидия беріліп жатыр, селитра жағынан, ГСМ-ге беріліп жатыр, судан беріліп жатыр. Бірақ енді көп шаруалардың жерлері арендный жерлер. Сол себептен кейбір шаруалардың шығыны жабылып жатыр, кейбір шаруалардың шығындары онша жабылмай жатқан сондай нелер бар. Былтыр қытайлар келіп алып жатыр, енді биыл да қытайлар келеді деп үміттеніп отыр барлығы. Бірақ бірем-сарам уже қытаймен контрактқа отырғандар бар, и Түркиядан келіп жатыр.